Ақын Қажытай Ілиясұлының туғанына 75 жыл толуына орай еске алу кеші өтті Алматыда. Ардына ұшан теңіз еңбек қалдырған сатириктің туындылары ұлттық рухани мұраның қатарына қосылып, қазақ әдебиеті жауһарларын толықтырды. Қажытай Ілиясұлының бір ғана сөз өнеріне қосқан үлесі, орамды ойлары бүгінгі әдебиет табалдырығын аттаған көптеген жастардың қиялына қанат бітірді. Оның қаламынан туған қайран жастық, Усы ойқы, Маймылдың мәдениеті, Тас жарған атты лирикалық жырлары мен сатирикалық өлеңдері оқырман жүрегінен орын алды. Біз де әншейінде көп айтамыз ғой, 8 қырды өнер үйесі деп. Ол көп адамға келмейді, ол 8 қырды. 8 қыр емес, ол бір қырдың өзін әрең алып жүрет көпшілігі. Ал Қажытай шынды сол 8 қырдың өзі. Ол ақын, ол сатирик, ол сазгер, ол өзі музыкант. Неше түрлі музыка аспаптарының бәрін ойнай береді ол.